Ал, тәке, ас болсын баршаға. Оразамызды ашып, бүгін Иә, ораза алғыс қабыл күні. болсын. Әке шешемізге алғыс айтамыз. Соған орай бауырымның бүгін туған күні екен. 18 жасы. Құтты болсын. Қош келдің, бауырым, қасқырлардың апанына. Бұдан кейін, балам, сағат 11-ден кейін үйде отыр, милиция ұстап алады, ондай уайым жоқ. Бұдан кейін военкоматтан қашасың. Бұрын жаңағыдай көшедегі жаңағыдай милиция ағайлардан қашатын едің ғой, енді военкомат ағайлардан қашасың. Өмір сөйтіп қашудан өтеді дейсің Өмір ғой. Солай қашудан өтеді. Сосын зайым ше, сен құсап. Зайым, андай ДОЗП, тез бол деген аппараттарды көріп қалсаң, бүйтіп ол жаққа қараушы болма. Мен қарап қойылып, Бір шапалақ жеген. бір екі шапалақ жегенмін. Сол жерден абай бол, бауырым. Родной, алып бере тұршы, ертең төлеп тастайын деп па? Сондайлар болады, бауырым. Иә, өмірлік кеңесіңді бауырыңа айтып жатсың ғой енді. Иә, мен сияқты шалыс басып қалма, нық қадам алға, вперед баса бер. Ей, молодец. Папасына не деген? Сен бір апта жоқ кезде осындай ақыл айтып отырдың ба? Конечно, осылар. Молодец. Тамақ алыңдар. Бақыш мына. Інісіне ақыл айтып жатыр. Ми ағып кетті. Не ағып кетті дейді? Ми. Ми. Осыдан өшірші.